Нөмірі 12, Нұғыманова Мөлдір. Мен Мәншүкпін, солдатымын майданның. Танырмысың, естіп менің атымды? Күн андыстық, қулығынды асыруға тырыстың. Ақырында көзін тау құлаттым, дәл түбінен тигізіппін құлақтың. Бұл да менің сыйласымның біреуі, темір крест таққан. Аңғардым ба кімнің атқыш екенін? Жата бер сен, қалсын енді кектестік. Өлген жауға жерім менің жетеді. Сен де маған мәлімсің. Әрине, сен келген жоқсың қыз қолынан үйленіп. Келгенсің, сен біздің елді күйрете бір жеңуге, музыкалық салтанатпен енуге. Бірақ оны тәңірім тағдырына жазбапты. Неткен жым-жырт. Тына қапты барлығы. Зеңбіректің күйген даусы қарлығып, тоқтағандай айқайлауға жарамай. Тек мына бір ақ қайыңның жапырағы күбірлейді, күрсінеді, жылайды, әлдекімге өмір бақыт сұрайды. Мама! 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 Күнім деген сенсің ғой. Әрең жетті-ау әлсіреген дауысың. Тек жыламашы, шыдап бақшы ерсің ғой. Бар емес мені бір еркектей намысың. Сағындым. Мен де сені сағындым. Жүрегімде жалғыз өзің ғанасың. Әкем менің айыпталған жазықсыз. Біз жаладан жау семьясы атандық. Мама, мама, сақ бол, мама. Кетпесінші сындырып, аяу білмес жүректерін тасқа талдық. Күт, маматай, күт. Жүрегіңді сақтай бер. Мен де саған оралған жандықпын. Оралмасам, оралмасам. Қош бол, қош бол, мама. Рахмет, өнерлеріңізге көп көп алғыс.